Үй жағдайында 5 минутта тістің сарғайғанын қалай кетіреміз? Құрметті бауырлар, мен жақында бұл әдісті интернетте көріп қалдым. Оңай әдіс екен деп, өзім жасап көрейін және де көрермендеріме көрсетейін деп, сіздерге көрсетейін деп, өзім бірінші осы видеода жасап жатырмын. Өте оңай тәсіл екен, қазір бірге жасаймыз. Соңына дейін қараңыз. Видео ұнаса, каналыма тіркеп, лайк басып және де достарыңызбен, сарғайып кеткен тістер сарғайып кеткен достарыңызбен бөлісе жүріңіздер. Бұл интернетте, Тик-Токтан алынған әдіс. Сонымен, өзіме тәжірибе жасап көру үшін сіздерге көрсетіп отырмын. Бірінші активный уголь алу керек. Активный уголь үйден тауып алдым. Өзімде шамалы қалған екен. Соның біреуін ұсаттым. Ұсақтау керек. Сосын үстіне су құясыз, сосын араластырасыз. Шамалы дауыс шығады, пышылдаған. Сосын соны араластырасыз. Сосын үстіне кәдімгі жуып жүрген щеткаңызды аласыз. Сосын щетканы алғаннан кейін сонымен